Ақсақ құлан Жошы хан. Жошы ханның Ашамайға мінгізген жас баласы аңшылармен бірге жүріп, бір жерде қашып бара жатқан ақсақ құланды қуып кетіпті. Ақсақ құлан жүйткіп бара жатқан бір топ құланға қосылыпты. Баланың астындағы еріккен тұлпар елігіп, құйрығын шаншып құйғытып, құландарға қосылады. Құланның әңгісі баланы шайнап өлтіріп кетеді. Аңшылар баланы іздеп таба алмайды. Жошы аңшыларға қаһарын төгіп, баламды тауып бер деп қалың кісіге іздетеді. Баламды өлді деп естірткен адамның құлағына қорғасын құямын деп жарлық қылады. Аңшылар бір жерден баланың жұлмаланған қолын табады. Енді ешкім баласының өлгенін Жошы ханға айта алмайды. Ақыры көпшілік ордада отырып, бір домбырашыға күймен айтқызады. Сондағы күйдің айтқан жыры мынау екен. Уай еміз Жошы хан, домбыра не деп жырлайды, сарнап бір дауысын қырнайды, құлағың сал осыған, ақсақ құлан, қу құлан, қияннан қашқан ту құлан, қиырсыз құла далада, аңда жүрген балаға кез болып бір қашыпты, белден белге асыпты. Ақсақ құлан Жошы хан, елсіз құба далада, қат-қат бұдыр салада, мекендеп үрген өрбісі бордалы құлан Жосыған. Қуып ақсақ құланды, еріккен тұлпар құнан да, ордалы үріккен құланға құйғытып ойнап қосылған. Өлім деген тәңірісі, желіккен құлан әңгісі, құлан мен тұлпар еріккен, жосыған құлан желіккен. Балаңды шайнап өлтіріп, жұлмалап жалмап кетіпті, ордалы құлан шошынған. Сөзді айтып жырлап зарлаған, домбыраның балаңды есірткені осыған, өзгеге артпа жалаңды, еліктірген балаңды, сол қу құлан, ту құлан, ақсақ құлан Жошы хан, илан ханым осыған.